Сайлауға түсіп жатқан жеті партия бүгін жағдайды тек сырттан ғана бақылап отырған жоқ. Саяси ұйым лидерлері де учаскелеріне барып, өз таңдауларын жасады. Көңіл күйлері көтеріңкі, барлығы да оптимистік көзқарасты. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов бүгін үгіт-насихат науқанының нәтижесі көрінетін күн дейді. Ал Ақ жол төрағасы Азат Перуашев бұл сайлаудан кейін жаңарудың болары анық. Соның бірі қазіргі үкіметтің таратылуы деп тілге тиек етті. Ауыл партиясы төрағасы Әли Бектаев та бүгін өз сайлау учаскесіне келіп дауыс берді. Жалпыұлттық социал-демократтар партиясының төрағасы Асхат Рахымжанов болса, былтыр президент сайлауына кандидат ұсындық. Бұл саяси науқанға қатысуымыздың ірге тасы болды деді. Қазақстан халық партиясының төрағасы Ермұхамет Ертісбаев та елордадағы оқушылар сарайына барып дауыс беріп кеткен еді. Биыл саяси аламанға жаңадан қосылған қос партияның да барын айта кетейік. Байтақ және республиканың төрағалары да өз таңдауын жасады. Мәжілістің күні кеше таратылған 7-ші шақырылымында 3 партия болған. Енді төменгі палатаның құрамы қаншалықты жаңаратыны осы науқаннан кейін белгілі болмақ.